Жалпыға бірді декларациялау ұғымы халық санасына әбден сіңісті деуге болады. 2021 жылдан бері кезең-кезеңмен жүзеге асып жатқан шараның биыл үшінші кезеңі басталды. Ал енді бұл науқан нені мақсат тұтады десек, ол көлеңкелі экономиканы азайтып, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін төмендетіп, бюджет түсімдерін арттыру арқылы әлеуметтік саясатты жетілдіруді көздейді. С 1 января 2024 года мы... 2024 жылдың бірінші қаңтарынан бастап, біз жалпыға бірдей декларациялаудың үшінші кезеңіне ендік. Биыл декларацияны заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылары, дара кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсырады. Бұл декларацияны 2024 жылдың 15 қыркүйегіне дейін тапсыру міндеттелді. Алғашқы тапсырушылар 250 нысандағы декларацияны тапсырады. Ол бір рет тапсырылады. Одан кейін алдағы жылдары 270 нысандағы декларация тапсырылады. Декларацияның алғашқы және кезекті деген екі түрі бар. Декларацияда жалпы айтқанда бар жиған тергеніңізді көрсетуіңіз керек. Бір нәрсені жасырып қалсаңыз, кейін оның қайдан келгенін айтып ақталуға тура келеді. Бұл декларацияда шетелдегі активтеріңізді көрсету керек. Олардың қатарына автокөлік, жылжымайтын мүлік, алтын құймалар, яғни инвестициялық алтын жатады. Бұдан басқа шетелде жер учаскелеріңіз 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінен асатын сомадағы ақшаңыз болса, оны да көрсеткеніңіз абзал. Декларация. 250 нысандағы декларация 2023 жылдың 31 желтоқсанындағы жағдай бойынша тапсырылады. Бірақ декларацияның мерзімі деген жерге 2024 жылды көрсетесіздер. Сондықтан шатастырып алмаңыздар. Декларацияны тапсырғанда Б санатын таңдайсыздар. А санатына жатпайтын халық санаты Б санатына енеді. А санатына сайланбалы лауазымдағы кандидаттар мемлекеттік лауазымға немесе оған теңестірілген мемлекеттік функцияларды орындауға байланысты лауазымға кандидаттар жатады. Қалғандары Б санатына жатады. Бір тоқталатыны зейнет жасында болса да, кәсіпкерлікпен айналысып жүрген адамдарда декларация тапсыруы міндетті. Бұл талап кәсіпкердің зейнет жасындағы жұбайына да қатысты. Және декларацияны тұрғылықты жері бойынша тапсыру қажет. Очень часто задают вопрос. Егер Қазақстан Республикасының резиденті болмаса, декларация тапсырама деген сұрақты көп қойылып жүр. Егер сіз дара кәсіпкердің, мемлекеттік қызметшінің, немесе мемлекеттік мекеме қызметкерінің жұбайы болсаңыз, декларацияны тапсыруға міндеттісіз. Ол салық кодексінде жазылған. Мамандар декларацияда көрсетілген ақпараттың анықтығына оны тапсырушы жауап дегенінде ескертеді. Сонымен бірге декларация уақытында тапсырылмаса, бірінші рет ескерту жасалады. Ол бір жылда тағы қайталанса, 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Выставлено около 1000 уведомлений за предыдущий год. Өткен жылы декларация тапсырмаған азаматтарға 1000 шамасында ескерту хабарламасы жіберілді. Олар мемлекеттік органдардың квазимемлекеттік сектор қызметкерлері мен жұбайлары. Квазимемлекеттік секторға бізде КИКОК, 1-ші мен 2-ші электростанциялары, Горводоканал және тағы да басқа кәсіпорындар жатады. Яғни кәсіпорынның белгілі бір үлесі мемлекетке тиесілі кәсіпорындар. Сондықтан 14-14 нөмірінен мемлекеттік кірістер органдарынан декларация тапсырмады деген ескерту хабарламасы келсе, оны назарға алып, жауапкершілікпен қарауларыңызды өтінеміз. Жалпыға бірді декларациялаудың соңғы 4-ші кезеңі келер жылы жүзеге асуы тиіс. Онда халықтың басқа қалған санаты өз активтері мен міндеттемелері туралы декларация тапсырады. Декларацияны есалық азамат, ЕГОВ мобайл мобильді қосымшалары, кабинет салық кезет және ЕГОВ кезет веб-порталдары сонымен бірге 2-ші деңгейлі банктердің мобильді қосымшалары арқылы тапсыруға болады. Қажетті ақпаратты Екібастұз қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасынан немесе 77 15 40 77 14 00 телефон номерлары арқылы алуға болады.